Мюнхендегі экономика күнінде Қазақстан аймақтарының инвестициялық мүмкіндіктері таныстырылды. Қазақ Инвест ұлттық компаниясы ұйымдастырған бизнес-форумға немістің 90 компаниясының өкілі қатысқан. Бавария – Германияның ең дамыған аймақтарының бірі және еліміздің негізгі серіктесі. Қазақстан мен Германия арасындағы сауда айналымының жартысынан көбі осы өңірге тиесілі екен. Атырау, Қостанай мен Алматы облыстары. Осы үш аймақ алғаш рет Баварияда өз экономикалық әлеуетін паш етті. Делегация мүшелері әр облыс бойынша қандай жобалар өзекті және қандай салаларға басымдылық берілетінін баяндап, неміс бизнесін ынтымақтастыққа шақырды. Мне очень понравилось, что они показали... Аймақтардың ерекшеліктерін көрсеткені маған өте ұнады. Сондай-ақ әдемі фотографиялардың жөні бөлек болғаны рас. Бұл жұрттың есінде жақсы сақталады. Біздің компаниямыздың Қазақстан нарығында жұмыс істеп жүргеніне 10 жылдан асты. Елдеріңіздің болашағы зор және мақсаты айқын. Аймақтар өз жобаларын ұсынғаннан кейін Қазақ Инвест өкілдері оларды Қазақстан аумағында қалай тиімді жүзеге асыруға болатынын тілге тиек етті. Марат Бірімжан бизнес жүргізудің шарттары, салық преференциялары жөнінде және неліктен инвестицияны Қазақстанға құю керектігін түсіндірді. Қазақстан үкіметі экономиканың басым салаларында преференциялар, субсидиялар мен салық жеңілдіктерін береді. Корпоративтік табыс салығын төлеуден 10 жылға босатылады. Жаңа инвестициялық жобаларда жер мен мүлік салығы 8 жыл. Ал қосымша құн салығы 5 жыл бойы алынбайды. Біздің инвестиция үшін ең маңыздысы елдің тұрақтылығы. Фирмамыз Қазақстан нарығында 2010 жылдан бері жүйелі жұмыс істеп келеді. Осыдан 2 жыл бұрын елдеріңізге инвестициямызды 2 есе арттырдық. Және болашақта өз кәсібімізді кеңейтуді көздеп отырмыз. Неміс технологияларын елдеріңізге әкеліп, өндірістің тиімділігін арттырмақ ниеттеміз. Бұл шара Қазақстанның аймақтары жөнінде көбірек білуге көмектесті. Бізді әсіресе Атырау облысы қызықтырып отырғаны рас. Форум қорытындысы бойынша Қазақ Инвест басқарма төрағасының орынбасары ауыл шаруашылық пен цифрландыру салаларында жұмыс істейтін компаниялармен үш меморандумға және шығыс батыс ұйымымен экономикалық ынтымақтастық туралы құжатқа қол қойды. Подписали три важных документа. Бавариямен маңызды үш жақты құжатқа қол қойылды. Бұл біріншіден бізге бавариялық компаниялармен белсенді жұмыс істеп, Қазақстанға инвестиция тартуға мүмкіндік береді. Екінші құжат агроғылымды дамытуға, ал ең маңыздысы Баварияның ғылыми зерттеу институттарын бірлескен жобаларға жұмылдыруға жол ашты. Ал үшінші құжат цифрландыруға қатысты. Сонымен қатар қазақстандық делегация неміс компанияларының басшыларымен екіжақты кездесулер өткізді. Бавария кәсіпкерлері өз қызығушылығын жасырмай, Қазақстанға инвестицияны арттыруға және кәсібін кеңейтуге дайын екендіктерін білдірді. Айнұр Ақылбайқызы, Шолпан Найманбаева, Германия, Хабар 24.